Тарихтың қойнауында ғасырлардың, қасиеттің іргесінде Қаратаудың, әулиелер әлемінен орын алып, киелі пірі болдың талай жанның. Ассалаумағалейкум! Исламның, қазақтың әулиелері десе, ішкен асын жерге қоятын ағайын. Бұл әңгімеміз бақсылар айтпақшы зікірлеріне қосып, ұлсыздарға ұл берген, қызсыздарға қыз берген, қорлы қой берген, таяқтың ет берген Саха әулие жайлы болмақ. Яғни, мынау ислам діні келгелі түркі әлемінде ең бірінші рет уәлиаллах, әулие дәрежесін алған киелі де қасиетті жан жайлы. Бір күні қасиетті Жылыбұлақтың басын мекен еткен баба Шаштәзіз әулиені бір жігіт арнайы іздеп келіп, бірнеше күн маған Алланы танитын даналықты үйретіңізші деп жалынып, жалбарынып қоймай қояды. Үлде мен бүлдеде сән салтанатта өскен жігітке жауабын бермеген әулие үшінші күні Жылыбұлақтың суына түсіп, жігітке де суға түсуді талап етеді. Үнсіз келісе суға түскен жігітті әулие екі иығынан мығымдап ұстап, суға батырып жіберіп тұншықтыра бастайды. Жан ұшыра су астында арпалысқан жігіттің демі таусылар шақ болғанда, әулие қолын босатып, оның демін алып, өзіне келуін күтеді. Жігіт өз-өзіне келгенде әулие: «Су астында тұншығып жатқанында сен не туралы ойладың?» – дейді. Жігіт: «Тек ауа керек дегеннен өзге ой болмады», – деп жауап береді. Сонда әулие: «Сенің бірнеше күн жалынып сұраған сұрағына берер жауабым осы: су астында жатқанында сен бақ пен байлық, қатын, бала шаға, тағы да басқа жайлы ойлауға шамаң да болмай, тек ауаны тіледің. Міне, осы тәріздес ауаны ғана ойлап тілегеніндей, Раббыңды іздесең, оны тану даналығына да ие боласың», – деген екен. Арабшаға тіркеліп, жүрекшені басып отырыңыздар. Алла Тағала жар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әзіз де әулие бабаларымыз әрдайым қолдап, жебеп жүрсін еліміз.